Қайырлы кеш, қыздар! Қалайсыздар, қалдарыңыз қалай? Мен өзім осы Save as bot дегенді жақсы көремін. Бұл жерде мен Инстаграмда өзіме ұнаған видеоларды аламын да, автоматты түрде, мысалға, Инстаграмнан, например, міне, қараңыздар, Инстаграмға кірдім. Мысалы, например, мына видеоны алғым келеді, бірақ мен бұл жерде, міне, үш төбе жақта үш точканы басқан кезде мен бұл жерде скопировать ете алмаймын, өзіме сохранить ете алмаймын, просто Инстаграмға сохраненный болып тұрады да. Сол себепті мына жерде ссылканы басамын, бүйтіп шығамын да, «Save as bot» деп жазасыздар, өздеріңіз подписаться етіп аласыздар. Сосын мына сообщениеге вставить етесіздер де, бүйтіп жібересіздер. Міне, қараңыздар, Save as bot мына приложениені мен телефоныма сохранить ететіндей қылып жүктеп береді қазір автоматты түрде. Қараңыздар, міне, даже текстімен «Рад был помочь ваш» дейді. Міне, мынаның үстінен басасыздар да, мына сол жағындағы, төмен жақтағы стрелканы басып, «Сохранить видео» дейміз. «Видео сохранено в галерею» дейді. Болды, шығып кетеміз де, өзімнің галереяма кіремін. Міне, көрдіңіздер ма, менің галереямда тұр мына видео. Сол секілді осы бір ботты пайдалансаңыздар болады.